Қайырлы күн, арнада бақыму жаңалықтары. 26 желтоқсан күні Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде жыл сайын дәстүрге айналған жаңа жылдық ректорлық бал кеші өткізілді. Аталмыш шара Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоры, академик Асхат Сәлімұлы Иманғалиевтің қолдауымен әлеуметтік жағдайы төмен, мүмкіндігі шектеулі, ата-анасының қамқорлығынсыз қалған, озат, белсенді студенттерге жанашырлық таныту мақсатында студенттік кәсіподақтың ұйымдастыруымен өткізілген болатын. Шара барысында университет ректоры, академик Иманғалиев Асхат Сәлімұлы арнайы шақырылған қонақтарды, сонымен қатар студенттерді жаңа жыл мерекесімен құттықтап, университет үшін өткен жылда жетістік көп, өкініштен қуаныш басым, ұтылыстан ұтыстың ұпайы түгелдігін атап айтты. Салтанатты шара барысында жүрекке жылылық ұялатып, көңілге көтеріңкі көңіл күй сыйлайтын жаңа жылдық қойылымдармен қатар әртүрлі ойындар ойнатылып, жеңімпаздарға жаңа жылдық сыйлықтар табыс етілді. Мерекелік шара университетіміздің талантты, өнерлі студенттерінің ән биімен өз жалғасын тапты.